сұрақ кейбір адамдар расында Аллах көктердің үстінде деп айтады ал кейбір ғалымдар расында аллахтың мекені жоқ дейді ендеше бұл мәселедегі қай сөз дұрыс болып табылады жауап ахлисунна Аллах тағаланың өз жаратылыстарынан болмысымен жоғарыда екеніне құранмен сүннетпен бір ауызы келісім ижмапен ақылмен және адамның тума дарытылған болмысы фитрасымен дәлел келтіреді құранға келер болсақ онда аса пәк аллаһтың жаратылыстарынан жоғарыда екеніне әртүрлі дәлелдер келтірілген бұны аллах тағала құранда өзінің жоғарыда екенін тікелей айтуымен немесе өзінің биікте екенін атауымен немесе әлдебір нәрселердің оның құзырынан түсуін немесе олардың оның құзырына көтерілуін айтуымен немесе өзінің аспанда екенімен атап көрсетеді оның жоғары екені мысалы оныңсә аса жоғары раббыңның есімін пәктеп дәріпте сөздерінде оның барлық нәрседен биікте екені оның ол қолдарынан биікте аса өктем сөздерінде әлдебір нәрселердің оның құзырынан түсетіні оның «Инна нахну наззална зикр» расында біз зікірді құранды түсірдік сөздерінде әлдебір нәрселердің оның құзырына көтерілуі оның оған жақсы сөз бен салиқалы амалдар көтеріледі оны егі сөзді көтереді сөздерінде Әр оның өз болмысының аспанда яғни көктердің үстінде екені оныңаспандағы аллаһтың сендерді жерге жұт тұруынан ме сөздерінде айқын айтылған ал сүннетке келер болсақ мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өз дұғаларында қолдарын көкке көтеретіні ондаған хадистерде келген сондай ақ ол бірде бір күн қыздан «Аллах қайда деп сұраған хадисте ол қыз «Фиссама» аспанда жоғарыда деп жауап берді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған мен кіммін деді ол сіз аллахтың елшісі дегенде ол оны құлдықтан босат өйткені ол мумин деді әр осы өзі үшін еш нәрсеге ие болмаған күн қыз өз раббысының аспанда яғни барлық нәрседен жоғарыда екенін білетін бірақ адам баласының арасындағы адасқандары аллаһтың аспанда яғни көктерден жоғары екенін теріске шығарып расында ол үстіде де емес астыда да емес оңда да емес солда да емес деп тіпті ол барлық жерде деп айтады ал бұл туралы бір ауызы келісілген пікірге ижмақа келер болсақ онда сахабалар мен ислам ғалымдарынан болған әуелгі ізгі сәләфтар аллах тағала өз болмысымен аспандардың үстінде жоғарды екеніне бір ауызы келіскен әрі олардың бұл туралы сөздерін имам захаби сынды ұлы ғалым өзінің аса жоғары әрі өте жарылқаушының жоғарылығы еңбегінде және басқа да ғалымдар келтірген ал ақыл дәлелдеріне келсек онда ақыл иелерінің біраузы келісуі бойынша жоғарылық бұл кемелдік сипаты болып табылады ал егер бұл осылай болса онда ол аллах тағалаға қатысты бекітілуі міндетті болады өйткені Аллах тағалаға қатысты абсолюттік кемелдік сипаттарының барлығы бекітілген бұған адамның тума дарытылған болмыс фитрасыда нұсқайтынына келер болсақ онда бұған қатысты айтысу да бұған қарсы тәкаппарлық жасау мүмкін емес өйткені әрбір адамның тума болмысы фитрасына аллах тағаланың аспанда яғни барлық нәрседен жоғарда екені тума дартылып қойылған әр бұның ең көрнекі мысалы егер адамның басына қайғы қасірет түсіп ол аллахтан оның кетіруін